Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар? Өзін-өзі тану сабағына қош келдіңіздер. Танымға бастар жол атты 6-шы сабағымызды жалғастырайық. Балалар, дәптерімізді ашып, тақырыбымызды жазып алайық. Танымға бастар жол. Біз бүгін өзімізді, өзгелерді, әлемді танып білуге ұмтылыстың маңыздылығын ұғынып, дұрыс әрекет құндылығының мәнін ашамыз. Танымға бастар жолда адалдық, жігерлік, шындық сияқты адамгершілік қасиеттерді іс-әрекет жүзінде көрсете білейік. Ендеше балалар, өз бойымыздағы жақсы қасиеттерді осы сабақ арқылы дамытайық. Ал енді балалар, дәйек сөзді бірге айтып көрейік. Жақсыдан үйрен, жаманнан жирен, халық нақылы. Астындағы мына сұрақтарға жауап берейік. Жақсылық деп нені ұғасыздар? Жақсыларға жақсылық жасағанда өзіңді қалай сезінесің? Ал басқалар сіздерге жақсылық жасағанда қандай күйде боласыңдар? Жақсыдан үйрен дегені жақсы қасиеттерді бойымызға сіңіріп, дұрыс әрекет жасауымыз керек. Ал жаманнан жирен дегені жаман қасиеттерден бойымызды аулақ ұстауымыз қажет. Жақсылық жасау біздің танымымызды оятып, бізді жақсылықтарға жетелейді. Темірхан атты әңгімесін тыңдауға шақырамын. Сәтемір 7 жасар күнде атасына жетім қалыпты. Күндерде бір күні Сәтемір далада ойнап жүріп, бір ескі тамның түбінде шаршаған соң сүйеніп, жан-жағына қарап жатса, бір аяғы ақсақ құмырсқа тамның төбесіне қарай өрмелеп барады. Орта шеніне барғанда құлап түседі. Тұра салып тағы да өрмелейді. Манадан гөрі жоғарырақ барғанда тағы да құлап түседі. 3-ші рет құмырсқа және тырмысады. Ақыры бар күшін салып қисая-мисая барып, тамның төбесіне шығып кетті. Мұны көріп Сәтемір ойға қалды. Құдай тағаланың жаратқан жан-жануарлардың ең кішкентайы осы құмырсқа да тынбай жұмыс жасап жүр. Өзі ақсақ бір тырмысып, екі тырмысып, жығылып, сонда да қоймай ақырында мұратына жетті, тамның басына шықты. Мұны көріп отырып, менің де талап іздемей, жұмыссыз ойнап жүргенім ақылсыздық екен деп ойланып, ойынын тастап, қалаға барады. Қалада бір зор білімді, оқымысты молда бар екен. Соған үй сыпыруға жалданып, ақысына оқу оқыптымыз. Ақырында сол Сәтемір асқан данышпан, айдай әлемге патша болған екен. Енді мына сұрақтарға мұқият жауап берейік. Шығармашылық тапсырманы орындауға шақырамын. Жақсылық менен басталады деп аталатын жоба жұмысын жалғастырайық. Жүрегіміздің жылулығын сезініп, адамдарға іштей ойлап, жақсы тілектер тілейік, жақсы сөз сөйлейік, жақсы іс жасайық, тек қана жақсылық ойлайық. Бүгінгі алған сабағымыздағы